Исәнсіз мұқтарам елетішілері біз. Эфирда біздің уақыт тапшыру студияда Альбина Шайхатсынова. Алдағы минутларда. Сау бол білем ерті. Удмуртия мәктәплерінде сұңғы қыңғырау шыңлады. Бұрынғы әмі мәңгі еш бейрәмі біз. Бірінші Сабантуй бұйыл Воткинскеде өрледі. Демирден де шеше құя. Фаяз Метюков бұрынғы хүнеріні яңырды. Боотнада елебіз мәктәплерінде сұңғы қыңғырау шыңлады. Ишода 2696 егет қыз 11-ші сыйныфны тамамлы. Шуларының 16-сы Ғабдулла Тоғай есімдегі Татар этнокомпонентлы гимназияда. Гимназия 1998 жылда ашылып, буанда 12-ші шығарылыш. Сұңғы қыңғырау тантанасында тапшыру біздің ижат түркімінде болды. Олар үшін сұңғы вайз, тәуі хәм сұңғы қыңғырау арасы 11 йыл ғымыр. Бұ минутларда ол бір мезгілді ұзған көбік тұйыла. Башқа күндерді 11-шілер өзлерін зұрлар шәжетті тұтсалар, бүгін бошланғышлардан ойырылмайлар. Шешлерінде оқымантылар, құрышлары, золда отырушы әтиянелерді. Тонтана барышында әлі елмайалар, әлі көз ешлері беріп шығар. Бірелік 7 яшты Күрістәм Нафиқов гимназияға әтиян есе әйдеуі бойынша түгіл туған тіл ұқытылғанға өзі тіләп келген. Оқытушыларының ғұрырлығы татар тілі бойынша түбі қара, қолық қара олимпиадаларда қаттышып, призлы орынлар яулаған. Келешекке ойлары жетті, білім алуыны дауан етерге тілей. Шынки дүния өзгеген, қазіргі оқытау көбі керек. Юғары білім. Юғары білім. Оқытушыларға нәрсе айтады? Әлбетте, бек көп әйберлерге үйреттіләр. Гимназияда маңа қадарғы шығарылыштың түкішілері 100% дұғару құйыртыларына кірәкелді. Бұ күрсәткіш бұйылда түбім болмауына ұшаналар. Барысы да бірдәм дөлет мүтіқінәрі нәтчелерінен тұра. Егіт қыздарының сынауларға жетті қарауы мұғалімлерінде әтиян елерінде қуандыра. Основная подготовка біздің оқу елінде барды енді. Оңышыларынағына кітәбіз енді. Шанамыз әйбәт берілер деп шанып қалабыз. Тарих дәрістерін оқыттым. Оларына бек яқын білемін. Шуның үшін олар білен сау болдашырға бек ауыр. Олар алдында яңа ұфықлар ашыла, олар енді тұрмышларындағы яңа басқышқа қорықмай атылы. Әтиенелер көзі ешілерін ешірмей. Бұ жеткен қыз ұларына мүстәқіл тұрмышқа фатиха беру уақыт жеткен. Қадірлі балалар, сіздің орда ауыр сұнаулар тұра. Ләкін біліміңіз, тұрышылығыңыз білен. Сіз экзаменларыңызды оңышты тапшырысыз деп ұшанамыз. Тілектеріңіз қабыл болсын. Қиялларыңыз тұрмышқа ұшсын. Бүгін олар бейрәм етті, бірінші күннен еді тәуігі дәулет емтиханы. 9-шыларда сынау тұта, Ғабдулла Тоғай есімді гимназияда 6 бала бір емтиханны татар тілі бойынша сойлаған. Удмуртияда Сабантуйлар эстафетасын Воткинск шәһәре башлап жіберді. Бұрынғы милли бейрәмі біздің анда 1989 жылдан алып ұздырып келелер. Бұл жерлі милли мәдәни автономияны Рамазан айына кіргенше ұздырыға ниетлеген. Ұйыштырыны шулай милли ұйышмалар өз үстіне алса, мадди яқтан шәһәр хакимияті, заводлар, шәхси эшмәкәрләр ярдәм итә. Воткинскида Сабантуй мизгілләренә күз салыйық. Мәшһүр композитор Чайковский исеме белән бәйле қалада татар Сабантуйы да көтеп алына торған бәйрәм. 1989 елдан алып уздырыла. Беренче елларда шәһәр паркында узса, хәзер борынғы бәйрәмебез үзе кебек үк шау тарихлы тимер заводының йөрәге булған буа буйында. Төз наратлар үсеп утырушы табиғат қошағында гөрлей. Қунақлар қапқа янында шәк-шәктен ауыз итеп мәйданға уза. Ол шул хәлле күңелле, үзінен өзі гіл жырлап тұрасы келе, гіл бейіп тұрасы келе, гіл елмайып тұрасы келе. Пашалы оны өзімізге яқын етеміз шул хәлле. Хауа тұрышы мұңа қадар сүйіндірмесе, Сабан тойына құяшлы, жылы күн тұру келді. Халық та көп жиылды. Сәхнеде Воткинск, Сарапул, Ижау шаһарлары коллективлары бір-бірсін алыштырып тұра. Республикада татар мәдәниетін сақлап келушілер. Аларға алмашта өсе, Воткинскінің 42-ші санлы балалар бақшасының татар түркімі балалары, мақсус шығырлар, жырлар үйренгенлер. Шашлықлар күндеріз
Воткинск Сабантуйында от шабышлары ғына болмай. Қалған милли ярышлар һәм ойыннар түгәрәк ішінде гүрлей. Тамашашыларға отырған жерден дә яхшы күріне. Бүләкләр һәр йылны молдан һәм саулы була. Мәйданда қорқынышсызлықны шәһәр хакимәте ҡайғыртса. Бәйрәмнең мадди яғын эшмәкәрләр үз өстенә ала. Ярдәм иткән кешеләр с мероприятиет килгән сыман җыелды. Аллаға шөкер, җыйдык. Былай җитте дә инде үткәрергә. Күңеле шинде. Безнең бит җәмгыят бик дус кешеләрбез. Без үзебезнең күңел шатлана, шулай үткәрәсен. Без подведение итогов ясаганда үзебез аллаға шөкер үткәргән сыман хистәбез. Халыкның күңелендә кала. Алардан да рәхмәт сөйләп кешебезгә рәхәт. Оештыручылар хәмер сатмауны да кагыйда итеп куя. Халық инде аңа ияләшкән. Қонақлар ярышларда қатнашып, концерт қарап кинене. Удмуртияда узучы сабантуйларға йылның йылында мәдәни яқтан Татарстан ярдәм күрсәте. Қазаннан килгән Ривайәт фольклор ансамбле тамашачыларны уйыннарға тарта. Иратларыбызға сабантуй мәйданнарында ғына ғайрәтләрен күрсәтергә язсын дип телиләр. Көрәшчеләр көчләрен уйыннарға сарыф итмей, аларны келәм көтә. Бил алышуға балалар, яшүсмерләр, профессионаллар языла. Бөтенесе якын тирәләр инде, үзебезнекләр дип әйтергә дә була. Ну, бер-берсен беләләр, көрәшеп, каты булыр аның, нык булыр, потому что бик күп чемпионнар бар арасында, Татарстан көрәшчеләренә дә бирешми торган ижау жігіттары, Воткинск жігіттары бар хәзер. Рәшит Закиров майданнарда 20 йылдан артық хөкемдар. Көрәшчеләрне аларның мөмкинлекләрен әйбәт белә. Сараполдан абыйлы энеле Каримовларны милли бәйрәмнәр келәмендә аунап үстеләр дисәң дә була. Я уже, наверное, с первого класса занимаюсь борьбой. И каждый год участвую на Сабантуе. Ну, как в любом силовом виде спорта, сила, выносливость. Ну и техника, конечно. В первую Сабантуе можно проверить свои силы уже. Вот ковер покажет, готовы или нет. Гәүдә яғыннан үстен болса да, Тимур Каримов күндәшен йыға алмады. Йола буенча батырға тиешле тәкә ижау көрәшесе Андрей Мамонтовқа насип болды. Удмуртияда сабантуйлар Рамазан айыннан соң дәвам итәчәк. Республика сабантуйын 8 июльдә Сарапул шәһәре қабыл итә. Хәзер ауылларда онытыла барған хөнәрләр яңара бара. Шуларның берсе тимерче. Олар әнә шулық вакытта мауықтырғыш ижади хезмәт. Элек тимерчеләр нигездә от дагаласа, суға тырмаз дәтсә, хәзерге столар тимердән сәнгати матурлыкка ия әйберләр шөке. Сюжетыбыз шундыйларның берсе Юкамин районы Засекова ауылында яшәүче Фаяз Митюков турында. Бабасы умарташы болған әтесі шофер Фояз кішкенеден тимір тұмар техника янында қойнашырға ярата. Өз ертін жеткіріп шыққаш, ішік алдында ұстаханасы алып қоя. Үш елілік туғанларында тимірден матырлап ясаған әйбірлер көріп, қызығып кете, тимірчілік хүнәрін өзләштіра башлай. Хәзір енді нелергіне шөкеме, қималардан алып, шешеклерге қадар. Мене ашы, тимір бұдан тұрышма, неше керек олай бүкмә бұла. Мен бір түрлі нәрсе есіме яратмын. Тимирдің бұрынғы ұсыл білән қыздырып та шөке, ұтнығына әлікегі көбік көрік білән үрдәтәсі түгіл, остан кондиционер үрдіріп тұра. Әмі шөкіш білән үштәу күш уақыт сұрый. Фаяз ұстаханасында тимирні санаулы минутларда бүгіші жайланмаларда бар. Станоклар барды өзімді кәсігінді. Үшіләгенін интернетті көрдім, нешек, и ағалғанынан да. Соотношенияларды, приводлар, нелер, анысы өзімді. Ну, детальлер Абы бирде дә нидә? Ана әлеке редукторлар нидә? Үзенең ихатасы да бизәкле капка кыймалар белән көлеп тора. Туган тумашыларына да ясый. Тимирчелек Фаяз өчен яраткан шөгыльгә үрелгән. Авылда сезон эшләр тәмамлангач, Фаяз шулай буш вакытын тимир шүкү бүгүгә багышлый. Иртәнге 8-дән кичкә кадәр өстәхнәсендә кайнашала. Алга таба яңа җайланмалар җыю турында да уйлана. Мөхтәрәм милләттәшләребез, бүгенгә менә шулар иде. Йортларыгызга иминлек, үзегезгә сәламәтлек, уразында булганнарга сабырлык, түземлек, җиңеллек теләп хушлашабыз. Киләсе атнада шушы көнне, шушы вакытта күрешербез. Сау булыгыз.